Қазақстан мұнай өнімдері жабдықтары зауытының құрылысы биыл ғана аяқталды. Мұнай газ саласына қажетті жабдықтарды шығаратын кәсіпорын Қазақстан мен Қытайдың бірлескен жобасы. Жалпы тартылған инвестиция көлемі 16 миллион долларды құрайды. 80 адам жұмыс істеп жатыр бүгінде. Осы жылдың маусым қыркүйек айларында 2400 өнім шығарылған. Зауыт жұмысымен танысқан делегация мүшелеріне Ақтөбедегі сондай-ақ Назар трейлер серіктестігі көрсетілді. Бұл еліміздегі жүк көліктеріне тіркемелер, күрделі металл конструкцияларын шығаратын жалғыз кәсіпорын. Алдағы уақытта зауыттың екінші бөлігі іске қосылса, өндіріс көлемі артпақ. Импорт-экспорт мәселесі де жолға қойылған. Экспорт жағынан қазір Россияға шайық деп жатырмыз. Ол жақта дилер фирма таптық. Еще Киргизияда бар. Мысалы, қазір Киргизиядан аэропорт, Бишкектегі аэропорттың өзі. 4 бензовоз заказ береміз деп жатырмыз. Экспорт жағына да шығып бара жатырмыз. Келген заказдың бәрі қазір Россиядан емес, уже бізден алып жатыр. Мысалы, көп үлкен фирмалар, Кегок, сияқты, Қаныш Сатпаев, канал сияқты көп Қазақстан ішінде. Мысалы, жылдық 250 полпырт деп шығара аламыз. Екіншісі қашылғасын кейін уже 500 полпырт деп шығайын деп тұр. Внутренний рынок, бірақ жабайық деп тұрмыз мысалы. Өңірде шетелдік инвесторларға мол мүмкіндіктің жасалуы Ақтөбе индустриалды аймағының бой көтеруінде. Жалпы аумағы 200 гектарды қамтып жатқан аумақта бүгінде құны 1,3 миллиард теңге болатын екі жоба іске қосылды. Соның бірі Талант Технологи кәсіпорны. Мұнда соққыға төзімді жабындылар өндіріледі. Инвестиция көлемі 1,1 миллиард теңге. 35 жұмыс орны ашылыпты. Мы сейчас модернизацию линии проводим. Шикзат көзі жеткілікті. Зауыттың кейбір жерлерін жаңғыртудан өткізіп жатырмыз. Өнім жасауға жоспар бойынша жылына 7000 тонна көлік тоңғылақтарын пайдалану көзделген. Толық қуатқа көшкенде шикзат жетпеуі де мүмкін. Ақтөбе индустриалды аймағында қазіргі уақытта жалпы сомасы 10,4 миллиард теңге болатын 7 жобаның құрылысы жүріп жатыр. Дәлірек айтқанда алдағы уақытта керамикалық тақтайшалар, полипропиленді пакеттер, қабырға блоктары, сырлар мен бояулар шығаратын зауыттар бой көтереді. Гүлбақта Қайратқызы, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.